біздің кепкен копилкамызда осындай тыйым салғыш жасауды көрсететін боламыз. Мынау қараңыздар, екеуінің разницасын қараңыздар. Мынау қалыптан жаңа шешті, сұрлау, мынау кепкен ағарып тұр, иә. Енді біз қалыптан шешкеннен кейін осындай жерлерін пышақтың көмегімен тазалап аласыздар. Қатқаннан кейін де болады, но бірақ кішкене күшті талап етеді. Жаңағындай қалыптан шешкеннен кейін міне қараңыздар, пышақпен осылайынан сызып аласыздар. Осылайынан сызып аласыздар. Және де пышақты резко кіргізбейсіздер. Кішкене осылайынан қырып жұмсартып аласыздар. Пышақты кіргізсеңіздер сынып кетуі мүмкін да, трещина болып қалуы мүмкін. Осылайынан жаймендеп кіргізіп аласыздар. Өзі бір тесік шығады бұған. Сөйтіп, мені қараңыздар, уже кірді, көрдіңіздер ме? Жаймендеп осылайынан арқасын тесіп аласыздар. Ешқандай қиындығы жоқ. Осылайынан жаймендеп қырып аласыздар. Бастапқыда жолдастарыңыздан, ағаларыңыздан, әкелеріңізден көмек сұрасаңыздар болады. Осылайынан мына арқасын тыйым салғыш жасап кесіп аласыздар. Ешқандай қиындығы жоқ. Яғни қалыптан шешкеннен кейін жұмсақ кезінде. Енді сумкаға келетін болсақ, сумканың осы жерін тескен ыңғайлы. Мінекей бұған да осылайынан сызып аласыздар. Жайлап қырасыздар осылайынан. Қырғаннан кейін өзі узор шығарады, мынандай кіргенге ыңғайлы болады. Просто қазір мен сіздерге видео түсіріп тұрғаннан кейін маған кішкене ыңғайсыздық тудырып тұр. Сіздер отырып жасайсыздар ғой, енді отырып жасағаннан кейін алдарыңызға алып солайынан тесесіздер. Сумка қалып, мейрамдарда жақсы өтеді, сосын аналарға, апаларға өте жақсы сумка қалып. Сумка копилкамыз 8 наурызда, аналар мейрамында, қыздарға сыйлағанға сумка копилкамыз жақсы өтеді. Осы сумкаға сұраныс жақсы.